украина төңірегіндегі дағдарысқа байланысты әлем нарығында мұнай бағасы 2014 жылдан бері алғаш рет 100 доллардан асты сонымен қатар ресей рублінің саудасы тоқтатылды өйткені мәскеу биржасында 2016- жылдан бері бірінші рет америка валютасының құны 84 доллардан асқан қазір азияның акция нарығында да тұрақсыздық күшейіп келеді соңғы мәліметке қарағанда токио биржасында никей индексі шамамен бір пайызға кореяның коспиі бір бүтін оннан пайызға гонконгтың хансені 1 бүтін 6 пайызға құлдырады кетейік бұл индекстер аймақтағы мыңдаған компания акцияларының орташа бағасын көрсетеді